жұртты әбден шаршатқан ковид тағы да күш алды қазір, ә, қазір әлем елдері індеттің жаңа штамдарымен күресіп жатыр соңғы аптада коронавирус жұқтырғандар саны 20 пайызға өсті бұл туралы тас агентті хабарлайды ауа арқылы тез тарап жатқан омикрон тіпті балалар арасында да анықталуда соңғы ситуацияны тілші шайтады жер жаһанды әп сәтте дүрсіл күндірген вирус күннен күнге алқымнан алуда оның үстіне жаңа штамм түрлері пайда болып жығылған үстіне жұдырық болып отыр қазір әлем елдері өз беттерінше күресіп сақтық шараларын қолға алуда бірақ жергілікті тұрғындар үй қамақтан шаршаған қазір ақш үндістан италияда ситуация күрделі мұнда жұқтыру көрсеткіші отыз процентке өскен ал көршілес ресейде жағдай біртіндеп тұрақталып келеді мұнда ауру жұқтырғандардың саны он пайызға төмендеген бұдан бұрын сомали атындағы орталықтың жетекші қызметкері спутник Ви вакцинасын өндірушілердің бірі дмитрий Шебляков моноклонды антиденелер негізінде жасалған препараттың клиникаға дейінгі сынақ кезінде жоғары нәтиже көрсеткенін мәлімдеген кореяда індет өршіп тұр тұрғындардың автобусқа отыруына тыйым салында елде шетелден вирус тұрып келгендер қатары рекордтық деңгейге жеткен ел тұрғындары өздерінің жеке автокөліктерін немесе ресми белгіленген қауіпсіз такси автобус немесе поездарды пайдалана алады сонымен қатар оңтүстік кореяға келген бетте адамдар соңғы 48 сағат ішінде берілген тест нәтижесін көрсетуі тиіс жұлдыз қызы жаңалық қызметі